Қазақ эстрадасын сезімге толы әндермен баурап жүрген Нұрболат Абдуллин бос уақытын текке өткізбейді. Қолы қалт етсе асық жинау үшін ауыл-ауылды аралайды. Одан қалса достары сыйлыққа береді. Қазір әншінің қоржынына жиған асығы 600-ге жетіпті. Негізі мен мына қойдың сүйегі бар ғой. Қойдың сүйегін сол жаңа асық жылқ дейді ғой. Соны жаңа еттерін алып жонып, соны жаңа мүжейді, мүжу дейді ғой. Мүжіген жақсы көретін негізі. Асық тазалап, ана ішін еттерін өзім шешем айтып отырады ғой, әкеме шешем. Жаңағы асықты қалай тазалап, тап-таза алып жесең, келіншегің сұлу болады деп. Құмар, тәйке, омпы, алшы, ханату, қақпақыл ойындарын жастайынан ойнап өскен Нұрболат, мұны болашақ ұрпақ үшін де жинап жүр. Өйткені бүгінде қала баласы да, дала баласы да асық атудан гөрі ғаламтордың ойындарына әуес. Осылайша қазақтың дәстүрлі ойындары ұмыт болып қала ма деп қорқатын өнер иесі, қоржындағы асықтың санын әлі де көбейтпекші. Балаларыма да осы ұлттық ойынның қыр-сырларын үйретіп, бұл енді тапқырлыққа, бұл жылдамдыққа, бұл сабырлыққа, бұл шыдамдылыққа үйрететін ойынның бір түрі. Кезінде атам қазақ асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар деп еріккеннің ермегіне теңеген. Алайда бүгінгінің ғалымдары асық ойынына нағыз бәсеке, нағыз спорт, нағыз ұлттық тәрбие деген баға беруде. Өйткені жүгіресің, секіресің, көздейсің, тигізесің, ерегесесің, жеңесің, жеңілесің, ұтасың, ұтыласың, асыққа бай боласың, жоқ боласың. Нағыз денсаулыққа пайдалы ойын үлкенді де кішінде шеберлікке, мергендікке, батылдыққа, шешім шығаруға, ырымға, ырысқа тәрбиелейді. Асықтың пайдасын жастайынан көріп өскен Нұрболат қазақ концерттегі қауырт жұмысына қарамастан әріптестерін жиі-жиі асық ату сайысына шақырады. Әртүрлі жанрда ән жазып жатырмын, рок жанрында жазып жатырмын, осы жастардың сәкірі клубіне деп жатыр, осы халықтың құрметіне, халық тыңдайтын, қазақ қара халқым тыңдайтын әндер жазып жатырмын, халық әндері бар, естілмеген халық әндері, естілмеген ретро әндері бар, осы әке шешеміздің, ата әжелеріміздің кезіндегі әндер. Жалпы асық ойыны шахмат ойынның төркініндегі әскери стратегия сияқты. Бұл да халқымыздың ел болуы мен тәуелсіздігі жолындағы ішкі сыртқы қорғаныс мәселесін терең зерттеуден туған.